Жартымыз гүленшіміз, жартымыз сәләфитпіз, жартымыз сопымыз, жартымыз Хизбут Тахрирміз, тағы бірдеңке, тағы бірдеңке, тағы бірдеңке. Бұрын арғын, найман, ұлы жүз, кіші жүз болып бөлінгеніміз А классы, Б классына бөлінген сияқты баланың ойыншығы болып қалды. Біз өзімізді кешегі Алаш ардақтыларының армандарын, солардың қойған жоспарларын іске асырушы ұрпақпыз деп өзімізді солай санаймыз. Мүмкін біреулерге өте үлкен бір қияли нәрсе болып көрінуі мүмкін, бірақ оның қиял емес, нақты екенін біз күн сайын, ай сайын сезініп келе жатырмыз. Әлихан Бөкейхандар 1917 жылы ең алғаш бүкіл қазақ құрылтайы, жер бетіндегі қазақ қазақ болғалы бірінші құрылтай болды. Сол 17 жылы бүкіл қазақ жиналған құрылтайында ең бірінші басты жарғысында жазған болатын. Қазақтың салтын, дәстүрін, тілін сақтап, Европаның мәдениеті мен ғылымын, білімін игеріп, Жапония сияқты мемлекет құрамыз деп. Әлихан Бөкейхан Санкт-Петербургте орман шаруашылық университетін бітірген кезде 9 тілді білген екен. 9 тілді білген жалғыз студент ғылым докторы атағын алып шыққан. Ондай адамдар саусақпен санарлық сол кезде. Лениннен деңгейі 10 есе артық болған. Сол кезде біреу айтыпты ғой, біздің Әлиханмен де сөйлесетін бір адам бар екен ғой, теңдей салатын деп. Шынында Ленин кімнің қасында ергежейлі сияқты болған. Өте керемет сол кездегі. Сұлтан Махмұт Торайғыровтар, кешегі қасында жүрген Мағжандар, бәрі сол Әлиханның қасындағы көмекшілері болған. Олар енді Шәкәрімді ұстаз деп санаған, Абайды ұстаз деп санаған, негізгі Алаштың идеясын іргетасын қалағандар Ахмет Байтұрсын, өздеріңіз Әлихан Бөкейхан, Міржақып, Мағжандар, Мұстафа Шоқайлар. Содан кейін олардың қасында өте көп талантты адамдар болған. Өкінішке қарай баудай қылып қырып тастады. Қырғыздарды да қырмаған 37 жылы, өзбекті де, тәжікті де ешкімді қырмаған, тек қана қазақтардан. Өйткені аналардың деңгейін көрген кезде шошыған. Керемет әлемдік деңгейде. Көз алдыңызға елестетіңізші, сол 17 жылғы Әлихандардың жазған мақалаларын оқып отырған кезде мен сұмдық таңғаламын. Данияда сиырды қалай өсіріп жатыр, Австрияда қойды қалай өсіріп жатыр, жерді қалай бөліп жатыр, егінді қалай егіп жатыр. Мұхтар Әуезовтің 18 жылы Жапонияға барып келгендегі жазған мақаласын оқыған кезде адам сенбейді ана 18 жастағы адам жазғанына. Қандай ядерный керемет адамдар болған. Олар шынымен өмірде тірі болған кезде Қазақстан бүгін Япониядан 10 есе артық ел болушы еді. Өйткені біздің жердің астындағыдай байлық, уран, редкоземельный металл, көмір, алтын, күміс, мұнай, құдай ау, бүкіл Менделеев таблицасы бар да. Осынша жерде біз игере алмай жатқанымыз, біз сүт бетінен шығатын бүкіл қаймақты сылып алды, тобыр қалды. Қалғандар қашты, Қытай, Ауғанстан, Ресейге қашты. Біздің 7 миллион қазақтың 5 миллионын қырып жіберген. Қазір есімізді енді жинап жатырмыз. Олар да сендер сияқты ет пен сүйектен қарапайым адамдар, бірақ жүректерінде рух, санасында елге, жұртқа қызмет істеймін деген ой болған. Әлихан Бөкейхан айтқан, тірі болсам қазаққа қызмет етпей кетпеймін. Сонысы үшін түрмеге қамалды, қанша азапты көрді, айтқанда тұрды. Жаңа Міржақып айтады, қалғанша жарты жаңқам мен сенікі, пайдалан, керегіңе жара салаш дейді. Осындай сөзді жүректеріңізге кіргізіңіздер әрқайсыларыңыз. Сол кезде сендер қара басыңның қамы үшін ғана емес, ел үшін істейтін, жұмыс істейтін азаматқа айналасыңдар. Өзің үшін ғана жұмыс істесең, өзі үшін оттаған хайуан болғаның дейді. Адамзаттың қадірі үшін жұмыс істесең, Алланың сүйген құлының бірі боласың дейді. Сондықтан бәрің алашсыңдар. Ең кереметі алаштың идеясын жүрекке сақтасақ, ауызбен емес қолмен істесек. Сондықтан біз неге алаш көсемдерін сіздерге беріп отырмыз? Олар біздің бүгінгі өмір сүруіміз үшін жанын қиды. Қазақтың границасын делимитация жасау, қазақтың бұған қырғыз қайсақ деген неменені атты Қазақстан деп, қазақ елі деген атты алып берген, біз үшін құрбан болған адамдардың, көсемдердің атын жерге қаратуға сендерде хақыларың жоқ. Сондықтан айтасыздар, мен Мұстафа Шоқайдың атын жоғары ұстаймын, мен Сұлтан Махмұттың қараңғы қазақ көгіне өрмелеп шығып күн болам, қараңғылықтың кегіне кім, күн болмағанда кім болам деген. Жақсылық көрсем өзімнен, жамандық көрсем өзімнен деген Сұлтан Махмұт. Тәңір қылды дегенді шығарамын сөзімнен. Кінәлі емес Құдай да, күн мен жұлдыз хамайда, жұмақ күткіш наданның орны тозақ әрқайда. Теңгерер кейін деген сөз тек жұбатқан бір айла дейді. Мен тағы да бір нәрсе айтып кетейін. Мен қаншама мысалы саясат неменеге айтпаймыз десе де, мен негізгі Алаштың кітаптарын, Алаштың өмір тарихын мен тереңдеп оқып жатқан адаммын. Алаштың КНБ-ның архивінде отырып, Тұрсын Жұртбай деген ағамыз 2 жыл бойы КНБ-ның тарихын ашылған кезде түгел первоисточник документтерді алып тұрып, қазір маған сыйға тартты, осындай кітап бар. Содан кейін Әлихан Бөкейханның 15 томдығы бар. Мен оның шет жағасын қарадым, қазір маған Сұлтан Аққұлы деген кісі соны шығарды, тарап тастапты, енді қайтадан шығарамыз деп жатыр. Соны оқып жүрген адам ретінде айтайын. Әлихандар кім, қандай идея ұстады? Маған да айтады, сіз неге европашысыз, кешке дейін Европаны айтасыз дегенде, ол мен емес, мен Әлиханнан ақылды емеспін, мен Ахмет Байтұрсыннан ақылды емеспін, Міржақыптан, Мұхтар Әуезовтен ақылды емеспін. Олар солай идея құрған кезде Науан Хазірет деген бір топ құрған олар. Олар айтқан, бүкіл Қазақстандағы мұсылман халық жинаймыз, башқұрт, татар, қырғыз, тәжіктің бәрін қосамыз да, біз халифат жасаймыз деп. Араларында үлкен қақтығыс болған. Сондай Әлихан да, Әлихан оңбаған, европашыл, ол сатқын, мынандай листовка жарат, үндеу таратқан. Кәпірлердің кәпірі, оның соңынан ермеңдер. Қазақтар Әлиханды тыңдамаңдар. Ит үрдекендеп ай жарық болуын тоқтатпайды. Әлиханның соңынан ермеңдер деген үндеу таратып, бүкіл қазақ даласына таратқан. Бірақ бақытына орай қазақтардың сол кездегі санасы ашық болған, білімге, ғылымға қарай ұмтылған, бірақ сорымызға қарай Әлихандардың басын баудағып қиып тастады. Қазір бір тұтас болып тұрып отырған қазағымыз, жартымыз гүленшіміз, жартымыз сәләфитпіз, жартымыз сопымыз, жартымыз хизбут тахрирміз, тағы бірдеңке, тағы бірдеңке, тағы бірдеңке. Бұрын арғын, найман, ұлы жүз, кіші жүз болып бөлінгеніміз, А классы, Б классына бөлінген сияқты баланың ойыншығы болып қалды. Келісесіздер ме? Қазір біріне бірі деген тура бауыздап тастауға дайын қазақтар өсіп келе жатыр. Өйткені кім десең, анау сәләфит, анау тәңіршіл, мынау сопы, мынау хизбут тахрир, анау нұршыл, анау сүлейменшіл, 245 ағымға бөлінді. Сол бөлінген нәрсе біздің Қазақстанға келіп жатыр. Ат төбеліндей қазақты. Қазір бізге ешқандай бөлініп керек жоқ. Күшті болу үшін бірлік керек. Біздің ізденген жолымыз тек қана ғылым. Ғылым, білім. Европаға барыңыздар, көріңіздер. Адами қасиеттер, қандай байлық, денсаулық, адам жасының өмірінің ұзақтығы, біріне бірі деген құрмет. Әрине, ол жақта наркомания бар, проституция бар, кіндігін ашып жүргендер бар, еркектен еркек үйленіп жатқаны бар. Оның бәрінен біз ада болуымыз керек. Біз қазақтың құндылығын, қазақтың балаға деген құрметін, қызға деген құрметін, анаға деген құрметін, әкеге деген құрметін сақтап қалып, Әлихан айтқандай тағы да қайталамын, Европаның ғылым мен білімін меңгеріп, Жапония сияқты мемлекет құру. Біз сол жолға түскен адамдармыз. Сондықтан неге бізге Мұстафа Шоқай, неге бізге Мағжан деп айтып жатыр деген кезде, ар жағындағы бүкіл философиясы осы. Біз бабалар алдындағы қарызымызды өтеу, солардың істей алмай кеткен ісін істеп кету.